Сәлем достар, менің видеома лайк басып, коммент қалдырып, каналыма жазылып кетіңіздер. Бұл видеомды мен Скат әуе компаниясына арнайтын боламын. Шымкент Астана бағыты бойынша бүгін ұшайық деп тұрмыз балам екеуміз. Астанада медицина университетінде ашық есіктер күніне бара жатырмыз. Осы видеомды соңына дейін көретін болсаңыздар, самолетте қандай қателікті жібермеу керектігін көрсететін боламын сіздерге. Біз самолетке отырдық, Скат авиакомпаниясымен. Маған аяғыма более-менее нормально, баламдық уже тіреп қалған. Кейін бізде Boeing 737 MAX 8 деген борт. Бұл қауіпсіздік карточкасы. Және мынандай мешочек бар. Пакет. Осындай пакет бар. И және Скат авиакомпаниясының журналы Аспан деген. Сәуір айыныкі екен. И сразу реклама. Улан Батор. 26 сәуір күні. Фиксация сменили. Капан туған күні, иә. Шыңғыс хан ба? Иә. Темучин. Біздің бүгінгі рейсіміздің борт серіктерінің барлығы ер жігіттер екен. 1200 кішкентай қаншада шығады? Міне, бұларда сатылады, бар болады бұл рейсте. И міне, бағаларын көрсеңіздер болады. Горилла 1500 тұрады, Фюшай 05 1200 теңге, Тассай су 05 500 теңге. Уже смачно су 05 500 теңге. Иә, Алматы аэропортында баяғыда 1100 теңге деген. Осыдан 3 жыл бұрын. 1 миллилитрінің 1 теңге төлеп тұрсың, короче. 200, қазыстан кішкентай 600 теңге. Я сэкономила нам 2400. Мен бүгін азанда үйден 2 стеңге салып шыққан едім. 2400 теңгені экономдадық. Мынау бар ғой. 800 теңге. Біздің ұшағымызда 8 апаттық ұшу рейстері бар. Ол ұшақтың алдыңғы, ортаңғы және артқы бөлімдеріне орналасқан. Апатты естілер ұшу немесе зерттелінген ретіндегі жол ұшатын естілер көрсетеді. Наш самолет имеет 8 аварий. Выходов расположен по обе стороны передней, средней, хвостовой частях самолета. Все выходы обозначены в табло выхода лекции, цветовая дорожка на пол указывает путь выходов.
Бұлттардың арасымен бара жатырмыз. Қырық минуттай болды ұшып бара жатқанымызға. Скат авиакомпаниясы бізге 0.33 тастай суын таратып берді. Ал мен қазір көрсеткен заттарды олар қазір сатады. Получается, қазір бері наличка қабылдайды, немесе кез келген банктердің карточкаларымен қабылдайды. Құрметті ханымдар мен мырзалар, байлану белгілеріңіз бекіңізде деген табло қосылы. Байлану белгілеріңіз бекіңізде деген табло сөнбегенше өздеріңіздің қалаларыңыз сұраймыз. Шығуға сіздерді өзім шақырамыз. Уважаемые дамы и господа, табло пресекуризной ремни до сих пор включил. Белгілер просьба оставаться на своих местах до выключения светового табло. Аман-есен қондық Астананың аэропортына. Қазір жүк автобустарымен шығамыз. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Our flight is completed. We would be happy to see you again on board Sky Airlines. Ешкім алып тұрған жоқ, енді тұрып бастап жатыр. Хотя Антуана рұқсат берген. Да, хотя тұруға рұқсат берген жоқ. Анау машинамен, кажется, қазір багаждарды түсіреді самолеттен. Багажды алып кететін тележкалар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, сіздерді шығуға шақырамыз. Уважаемые дамы и господа. Самолет полный болып ұшып келді. Тек қана
бір қыздың қасында ғана 2 место бос болды. Қалған бос орын болған жоқ. Біздің қасымыздағы жігіт өзінің сумкасын ұмытып кетті бортта. Соны біз алып, енді артынан бара жатырмыз. Қазір балам артынан жүгіріп барады. Багаждарды грузят. Жақсы сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Блин. На сумочка. Следовательно. Бар ма? Хотя бы красных. Так что Иә. Ода болып деген сумка сама. Блин. Госаудин, кажется. Мына жерде багаждарды күтіп алады. Бірақ бізде багаж жоқ, сондықтан біз сразу шығып кете береміз қалаға қарай. Мен түсіріп үлгермеген жерде жаңағы сумкасын ұмытып кеткен кісі өзінің 18 сағат бойы пересадкамен ұшып келе жатқанын айтты. Әбден шаршап ұйқысырағандықтан сөмкесі есінен шығып кеткен екен. Бірақ тоқтап рахметін айтып ризашылығын білдіріп кетті. Достар, ұшақтан түсерде әрқашан мұқият болыңыздар, себебі дәл сол сәтте қасыңыздан заттарыңызды байқап көмекке келетін жанашыр жандар табыла бермеуі мүмкін. Өз заттарыңызға абай болыңыздар. Осымен менің бүгінгі видеом бітті. Видеом ұнаса лайк басып, коммент қалдырып, менің каналымды қолдап кетіңіздер. Келесі менің видеоларымда кездескенше сау болып тұрыңыздар.